Кемейлік өлкетанушылар тағы бір сенсацияны жариялады. Шахар маңынан табылған адам сүйегі мен оған тиесілі заттар бірнеше мың жылды құпияны бүгіп жатуы мүмкін. Мұқыр аңшысы деп ат қойылған бұл жәдігер ерте қола дәуіріне жатуы мүмкін. Құнды заттарды приоритеті өлкетанушылар қоғамының мүшелері мамыр айының соңында Мұқыр өзенінің бойынан тапқан. Болжам бойынша аңшы көктем айлар кезінде жардан құлап мерт болған. Адам сүйектерімен қоса жылқының да қаңқалар табылған. Әзірге сүйек жатқан жер уақытша келесі жылға дейін қайта көмілді. Бұл адам ол Құнсармат заманы кіде, Түркі заманы кіде, немесе Маңғолдан кейінгі заманы кіде болуы мүмкін. Оны анықтау, онда ол алдағы зерттеулердің жұмысы. Мұқыр аңшысы деген атауды қабылдап тұрмыз. Өйткені өзі ғылымда солай, бір ат берілгені жақсы. Өйткені ескерткіштер өте көп, қайсысына кісілер жатап жатады. 10-шы, 20-шы деген сияқты. Одан да осындай нақты ат. Қайткенмен де бұл табылмалар біздің өлкеміздің тарихына өте қатысы мүмкін.